Су тасқынан бүлінген үйлердің құрылысы баяу жүріп жатыр. Премьер-министр Олжас Бектенов екі облыстың әкіміне ескерту жасады. Батыс Қазақстан мен Атырауда жағдай мәз емес, белсенділік төмен, жұмыс мардымсыз. Олжас Бектенов жауаптыларға тірліктің қарқынын жеделдетіп, барлық істі уақытылай аяқтауды тапсырды. Мен өткен аптада солтүстік Қазақстанда болдым. Ол жақта жұмыс қарқыны жақсы, басқа өңірлер әлі қажет қарқынды ала алмай отыр. Тағы да еске саламын, жаз мезгілі бізде қысқа, білесіздер оны. Бәрін белгілеген мерзімде, әрі сапалы етіп жасауға біраз уақыт талап етіледі. Өнеркәсіп және құрылыс министрі де Олжас Бектеновтың сөзін жалғай кетті. Қанат Шарлапбаев Батыс Қазақстан және Ақмола облысында жүргізіліп жатқан жұмыстың қарқыны төмен дейді. Қазір бүлінген 2000-нан астам үй жөнделіп жатыр. Су тасқыны салдарынан 18500 тұрғыны объектісі зардап шеккен, 17295 объект бойынша техникалық тексеріс нәтижелері бар. Тексерілген объектілер бойынша 2245 тұрғыны сау, жылжымайтын мүлік нарығында 5235 тұрғыны сатып алу және 9819 объектілерін жөндеу жоспарланған. Бүгінгі күнге 1828 үйдің құрылысы басталды. Бұл жоспарланған көрсеткіштің 81% құрайды.